құдай қалай. Жақсы. Ұйқысы қалай мамасы? Бірақ сен тапшы тұрды бұл кезде. Қызыл болған жоқ, жүзде болған жоқ. Ему қалай? Жақсы. Дәмегүл Салықова нәрестелерді емдеп қана қоймай, олардың аналарына бала күтіміне қатысты кеңестер береді. Өйткені анасы баласын бауырына басып, жақын тартқанда ғана сәбидің жағдайын сезеді дейді дәрігер. 25 жылдық тәжірибесі бар маман өзі де алдына келген шақалақтан мейірімін аямайды. Өз жұмысын өте жақсы көремін. Балалармен жұмыс жасаған өте маған ұнайды. Біз балаларға жақсы ем көрсетсек, олар бізге көз алдымызда өте жақсарады. Ол осымен білінеді балалардың денсаулығының жақсарған. Біз балалардың жақсы болғанын, анасымен бірге үйге барғанын қалаймыз әр уақытта. Әрине, жақсы сөз арқылы, жақсы жылы алақан арқылы еммен қоса осының бәрі бірге жүру керек деп ойлаймын. Жас нәрестелер патологиясы бөлімшесінде 2 айға дейінгі балалар емделеді. Дәрігердің айтуынша, сәбилер арасында неонаталдық сарғаю жиі кездеседі. Салқын тиіп ауырғандарды айтпағанда, соңғы жылдары шала туған нәресте көп. Қазір 500 граммдық шалақайларды да аман алып қалуға мүмкіндік мол. Талайдың алғысын арқалаған дәрігерлердің бірі Ербол Кенжевалов. Облыстағы жалғыз нейрохирург дәрігер балалар ауруханасында жұмыс істейді. Оған қоса перинаталдық орталықтарда жаңа туған сәбилерді емдейді. Ал шалғайдағы ауылдардан шақырту келсе, санитарлық авиациямен ұшып барады. Білікті маман 9 жылдың ішінде 10 мыңнан астам балаға медициналық көмек көрсеткен. Оның 200-ге жуығына ота жасады. Аптасына 2-3 нелер болады шақыртуларды. Сол же бейнеу, өзен көбіне сол жерлерде операция істейміз бар. Енді ол күндіз түні қарамайды. Жұмыстың арасында да кете береміз, түсі ауыр жағдайда. Көбіне түсетін биіктіктен құлау балалардың машин қағып кетеді, жол көлік оқиғасы. Сондай травмалар. Нейрохирург дәрігер балалар арасында белең алған бас миына су жиналу, қабыну, туа бітті жұлын ақаулары сияқты күрделі ауруларды ота арқылы емдейтін тәжірибелі маман. Күнделікті жұмысы қарбаласпен өтетін 2 дәрігерде осы мамандықты таңдағандарына еш өкінбейтіндерін айтады. Керісінше, заман талабына сай медицинадағы жаңа технологияларды меңгеруге асық. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы Фархат Жатқан, арнайы Таңшолпан үшін.